Баршаға сәлем достар, Хамит Official YouTube арнасы қайта назарларыңызда. Бүгін кеңес үкіметі дәуіріндегі көпшіліктің сүйікті комедиясына айналған Иван Васильевич кәсібін өзгертеді киносының басты актерлары туралы ақпарат беретін боламыз. Өкініштісі, бұл актерлардың көбісі қазір арамызда жоқ, әртүрлі жағдайларға байланысты дүние салған. Ендеше толық ақпаратты осы видеодан біле аласыздар. Әзірге арнамызға жазылып алыңыз, себебі алдағы уақытта шығатын видеолар бұдан да қызықты болары сөзсіз. Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясы 1972 жылы Мосфильм киностудиясының қолдауымен режиссер Леонид Гайдайдың жетекшілігімен түсіріле бастады. Режиссерді сіздер жақсы білесіздер, Кавказдық тұтқын, Операция И және Шуриктің басқада хикаялары деген бірнеше комедияларды жарыққа шығарған тұлға. Негізінде бұл пьеса ретінде жазылған шығарма. Бастапқыда бұл пьесаны киноға лайықтап өзгертіп, сценарийін Юрий Никулин жазған және өзі рөл сомдамақ болған. Алайда циркте жұмыс жасағандықтан басшылық оны киноға түсуіне қарсы болған. Ал режиссер басты рөлдегі патшаның образына 10-ға жуық басқа да актерларды таңдап көреді. Осылайша Юрий Яковлевке осы рөл бұйырады. Ал бәріміздің сүйікті кейіпкеріміз Шуриктің образын сол баяғы Александр Демьяненко сомдаса, оның әйелі болып Наталья Селезнова ойнаған. Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясы бір жылдан соң, яғни 1973 жылы кинотеатрлардан көрсетіле бастайды. Фильмнің қызықты сюжеті әрі актерлардың шебер ойындарының арқасында аталмыш комедияны 60 миллионға жуық көрермен тамашалаған екен. Уақыт өте бұл комедияны әр жаңа жыл күні тамашалау кеңес үкіметі кезінен дәстүрге айналып, әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Өкініштісі, осындай керемет кейіпкерлерді сомдаған актерлар қазір арамызда жоқ. Кейбірі тірі болса да кино әлемінен алыстап кеткен. Оларға не болды, қазір неге көрінбейді? Баршасын баяндап беретін боламыз. Басты рөлдегі патшаның рөлін сомдаған актер Юрий Яковлев 1928 жылы Ресей астанасы Мәскеу қаласында өмірге келген. Алайда Ұлы Отан соғысы басталған тұста отбасымен Уфаға көшіп кеткен. Бір қызығы, Юрий сол уақытта анасымен бірге госпитальды жаралыларға көмектесіп, медициналық көмек көрсетіп жүреді. 1943 жылы ол Мәскеуге оралады және кешкі мектепте білім алады. Бос уақытында гаражда механиктің көмекшісі болып қызмет атқарған. Уақыт өте ол өнер институтына оқуға түседі және Вахтангов театрында актер болып қызмет атқарады. Актер театр мен кинода 150-ге жуық кейіпкерлерді сомдаған екен. Міне нағыз өнер адамы. Алайда көпшілік оны тағдыр тәлкегі немесе жеңілдеуіңізбен комедиясы арқылы тани бастады. Оның артынша Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясы да бүткіл әлемге танылуына ықпал етті. Осы комедияда актер екі рөлді бір өзі керемет сомдап шыққан. Тіпті кейбір сөздерін көрермен жаттап қалған. Актер өмірінің соңғы жылдарында кино және мультфильмдерге дубляж жасады. Және 2007 жылы араға 32 жыл салып тағдыр тәлкегі немесе жеңілдеуіңізбен комедиясының заманауи нұсқасында сол баяғы Ипполит Георгиевич образын тағы да сомдайды. Юрий Яковлев бар өмірін өнерге арнады. Соның нәтижесінде КСРО халық әртісі, құрмет ордені және тағы басқа дәрежелі марапаттарға ие болды. Өкінішке орай 2013 жылы 86 жасында Мәскеудің жергілікті ауруханасында бақилыққа аттанды. Дәрігерлер өлімнің себебін жүрек талмасы және өкпе ісінуі деп атады. Осы кинода Феофан есімді патшаның қызметкерін актер Савелий Крамаров сомдаған. Ол 1934 жылы 13 қазанда Мәскеу қаласындағы еврей отбасында өмірге келген. Бала кезінен актерлыққа қызыққан жігіт өнер институтына құжат тапсырады, алайда өте алмайды. Сондықтан орман шаруашылығы институтына абаттандыру мамандығы бойынша білім алады. Оқуды бітірген соң мамандық бойынша жұмыс жасайды. Алайда өнерге деген қызығушылық оны театрға жетеледі. Осылайша 1954 жылы алғашқы қадам театрында әртіс болып жұмыс жасайды. 1971 жылы ол «Джентльмендер сәттілік» комедиясындағы Косой образы арқылы көрерменге танылады. Оның түрі де күлкілет, көбінесе аңқау, есерсоқ адамның образдарына келетін. Тіпті көшеде танып қалғандар түріне қарап күле беретін. Бір жылдан соң актер Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясында Феофан деген сарай қызметкерінің образын керемет сомдап шығады. Осылайша кеңес үкіметі дәуіріндегі ең танымал актерлардың біріне айналып, 40-қа жуық фильмдерге түседі. 1974 жылы ол КСРО халық әртісі атағына ие болады және актерлық мамандығы бойынша дипломға да қол жеткізеді. 2 рет отбасын құрып та үлгереді. Алайда ағасы Израильде өмір сүріп жатқандықтан актерді КСРО үшін күмәнді адам деп таныды. Оны елден ешқайда шығармады. Оның үстіне Крамаров дінге бет бұрып йогамен шұғылданды. Осы себептен кейбір фильмдерге түсуден бас тартты. Кейінірек оны киноларға шақырмай да қойды. Ағасына бару үшін құжаттар жинады, бірақ ешқайда шыға
алмады. Актер бұл жағдайға қатты күйінді және сол кездегі Американың президенті Рональд Рейганге хат жазды. Бұл хат ақш-тың радиосынан 5 рет қайта оқылды. Көп ұзамай актерді КСРО-дан шетелге шығаруға рұқсат берді. Ол Израильге аттанды, алайда Венадан ары қарай бара алмады. Себебі сол уақытта КСРО мен Израильдің арасы жақсы емес болатын. Венада ол концерт ұйымдастырушы Виктор Шульманмен кездесті. Виктор Севиле Крамаровтың концерттерін Америкада, Жапонияда, Австралия мен Израильде ұйымдастырып берді. Кейінірек актер Америкаға қоныс аударып, Лос-Анджелесте тұра бастады. Сол жақта Гудзондағы Мәскеу атты киноға да түседі. Оның артынша американдық бірнеше фильмдерде рөл сомдады. Соның арқасында Санта-Моникадан үй алып та үлгерді. 1992 жылы актер Кинотавр кинофестивалі үшін туған еліне, яғни Ресейге қайта оралады. Бұл уақытта актерді американдық жаңа киноның басты рөліне түсуге шақырады. Өкінішке орай Крамаровтан қатерлі ісіктің белгілері анықталады. Таңғаларлығы, актер дәл осы ауруға шалдығудан қатты қорыққан екен. Денсаулығына дұрыс қарап, спортпен шұғылданған, ешқашан ішімдік ішпеген. Асқазанын аштықпен емдеп жүрген. 1995 жылы ол ота жасатты. Химия алды, алайда медицина дәрменсіз болды. 1996 жылы актер Сан-Францискодағы ауруханада жүрек талмасынан қайтыс болды. Ол өмірде болмаса да, көрермендер оның күлкілі образдарын еш ұмытпаған. Осы кинода Джордж есімді квартирант әрі ұры болып ойнайтын актер Леонид Куравлев 1936 жылы Мәскеуде туылған. Жас кезінде соғысқа байланысты бірнеше қалаларға қоныс аударған. Леонид өнерге студент кезінде келді. 1958 жылы алғаш рет эпизодтық рөлдер сомдады. Ал 1960 жылы театр сахнасында да өнер көрсетті. Оның танымал рөлдері көп болды, алайда Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясы оның визиттік карточкасы болды десек қателеспейміз. Осы кинодағы алаяқ әрі ұры жігіттің образы талай көрерменді күлдірткен рас әрине. Актер 90 жылдары телеарналарда жүргізуші болып дубляждар жасады. 2012 жылы кенеттен әйелі өмірден озады. Бұл Леонидке ауыр тиді. Жұбайынан айырылған соң балаларымен тыныш өмір кешті, ешкімге көрінбеуді шешті. 2022 жылы актер ауруханаға түсіп қалады. Дәрігерлер одан пневмония бар екенін анықтайды. Өкініштісі 30 қаңтар 2022 жылы сол ауруханада Леонид Куравлевтің жүрегі тоқтап қалады. Бар өмірін кино мен театрға арнаған тұлға КСРО халық әртісі ерен еңбегі үшін медальдарының иегері атанды. Осы кинода Шуриктің әйелі Зинайданың рөлін сомдаған актриса Наталья Серезнова 1945 жылы Мәскеуде туылған. Сұлуда сымбатты қызды небәрі 6 жасында режиссер Владимир Канцель байқап қалып театрға рөл ойнауға шақырады. 8 жасында алғаш рет Алеша Птицин мінезді дамдат киносына түседі. Актрисаға танымалдылық 1965 жылы шыққан «Операция Ы» және Шуриктің хикаялары комедиясынан кейін келді. Осы кинода Лида есімді студент қыздың рөлін керемет сомдап шыққан баршаңыз жақсы білесіздер. Сол уақытта Шурик пен Лида образы көрермен үшін таңсық дүние болды. Тіпті қазірге дейін ел аузында жүр. Ал олардың мүсіні бейнеленген өнер туындылары Ресейдің Рязань және Краснодар қалаларында орнатылған. Фильм ТМД елдерінде үлкен танымалдылыққа ие болды және осы кинодан соң актрисаға көптеген шақыртулар келеді. Ал Иван Васильевич кәсібін өзгертеді киносындағы Шуриктің әйелінің рөлі оның тағы да жұлдыз болып жануына ықпал етті. Актриса әрмен қарай телеспектакльдер мен көптеген фильмдерге түсті. Наталья Серезнова шығармашылық жолында 45 фильм, 16 телеспектакльде рөл сомдады. Бірнеше дубляждар мен құжатты фильмдерге атсалысты. 2018 жылы актрисаның аяғы ауырып жүре алмай қалады. Тіпті кенеттен құлап жамбас ұзын зақымдап алған. Дереу ота жасалып қайта қалпына келе бастайды. Сол уақытта халық арасында мүгедектер арбасымен жүр, енді жүре алмай деген қауесеттер тарай бастайды. Дегенмен актриса мұның бәрін жоққа шығарды. Қазір Наталья Серезнова 80 жасты алқымдады. Зейнеткер болса да іс-шаралар мен шақыртулардан қалмайды. Көпшілік оны Лида деп те шақырады. Себебі Шурикпен бірге ойнаған образы әліге дейін көрермендер жадында қалған. Фильмде режиссер Якиннің ғашығы, яғни киноактрисаның рөлін сомдаған Ару Кусинская Наталья Николаевна 1938 жылы 5 сәуірде Мәскеу қаласында туылған. Әкесі Николай Кусинский әйгілі Мосфильмнің директоры. Ал анасы эстрадалық әнші болған. Өнерлі отбасында өскен қыз музыкалық мектепте фортепиано аспабы бойынша білім алады. Әрмен қарай театрда рөлдер сомдайды. Оның сұлулығына тамсанған жас жігіттер көп еді. Сондықтан тұрмысқа шығуға ұсыныстар да көп болды. Осылайша 1957 жылы кинорежиссер Юрий Чуликинге тұрмысқа шығады. Ал 1959 жылдан бастап кинода алғаш дебют жасап, Мұңды таң киносына түседі.
Ең қызығы, бір жылдан соң 1960 жылы француздық журнал Натальяның ең сұлу әйелдің ондығына кіргізеді. Бұл актриса үшін үлкен мәртебе етті. Осының арқасында жарнамалар мен фильмдерге шақыртулар көбейеді. Алайда көптің есінде қалған кинолардың бірі Иван Васильевич кәсібін өзгертеді комедиясы болды. Оның күйеуі Юрий Девчата деген кино түсіреді, алайда басты рөлге әйелімді ойнатамын деп ақыр соңында басқа актрисаға рөл бұйырады. Бұл жағдайға күйінген Кусинская ажырасуға бел буады. 1968 жылы актриса екінші рет тұрмысқа шығады және Дмитрий есімді жалғыз ұлын өмірге әкеледі. Араға 2 жыл салып, яғни 1970 жылы 3-ші рет Борис Егоров есімді космонавтқа тұрмысқа шығады. Олар 19 жыл тату-тәтті ғұмыр кешті. Десе де күйеуі көзіне шөп салғандықтан онымен де ажырасып кетеді. 1990 жылы актриса 4-ші рет Геннадий Храмушин есімді профессормен отау құрады. Бұл уақытта актердің ұлы есірткіге тәуелді болып қалады және қайта-қайта емделе бастайды. Актриса түсірілімдер мен гастрольде жүріп, ұлымен көпте сөйлесе алмайтын. 1991 жылы ұлы Дмитрийде үйленеді және бір жылдан соң оның ұлы өмірге келеді. Осылайша Наталья Кусинская әже атанады. Өкініштісі, бұл қуаныш ұзаққа созылмады. Актрисаның немересі 7 айлығында шетінеп кетеді. Бұл отбасы үшін ауыр жағдай болатын. 2002 жылы Кусинскаяның күйеуі де бақилыққа аттанады. Оның артынша ұлы Дмитрий де есірткінің кесірінен бұл өмірден қоштасады. Актриса кенеттен жанына жақын жандарынан айырылып қатты күйзеліске ұшырайды. Бұрынғы сұлулығын әжімге алмастырады. Күйініп отырып қатты ішкілікке салынып, қант диабетімен де күреседі. 2004 жылы Кусинская 5-ші рет Владимир Масленниковқа тұрмысқа шығады. 5 жылдан соң күйеуі қайтыс болғаннан кейін күйеуінің досы Стас Ванинмен неке қияды. Одан бөлек ақын Алексей Филипповпен де көңіл жарастырған деседі. 2010 жылы актриса дертке шалдығып ваннадан құлап омыртқасын жарақаттап алады. 2 жылдан соң төсектен тұрамын деп сол жақ иығын зақымдайды. Ол аздай аяқтарында күйдіріп алады. 2012 жылы актриса пневмония асқындағандықтан комаға түсіп қалады. Ауруханада жатып жүрек талмасына ұшырайды және қайта оянбай көз жұмады. Көзі тірісінде Наталья Кусинская КСРО халық әртісі атағын және басқа да марапаттарға ие болды. Достар, осы кинода Шуриктің рөлін сомдаған қай актер екенін жақсы білесіздер. Бұл актер да өмірден көп қиыншылық көргенін біреу білсе, біреу білмес. Толық ақпаратты осы видеоның үстінен басып біле аласыздар. Айтпақшы, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.